алдымен ыдысымызға жылы сүт құямыз. Сүт жылы болған абзал. Дрожж салғанда қазір апара дайындау үшін дрожжымызды саламыз. Қантымызды қосамыз. Жақсылап былғаймыз. Жақсы көтерілу үшін банаға апара дайындаймыз. Кішкене бір жерге, жылы жерге қоя тұрамыз. 10 минуттай апара болған үшін. Апарымыз жақсы көтерілді. Былғаймыз. Оның үстіне ерітілген сармайды суытып құямыз. Одан кейін барып бір жұмыртқаны қосамыз. Араластырамыз. Енді ұнымызға тұз қосып аламыз, араластырып. Сосын барып банаға бізге сұйықтыққа ұнымызды түгіл қосып жібереміз. Қосып жақсылап жұмсақ қамыр елейміз. Қамырымызды елеп болдық. Енді жылы жерге көтерілгенше қоямыз. Ендігі кезекте 400 грамм алманың сыртын жуып, сыртын қабығын ашып, кішкентай бөлшектерге бөліп аламыз. Енді табамызды қатты ысытамыз да, үстіне қантты жаймен себелеп тұрып, қантымыздың ерігенін күтеміз. Үстін әлсәсін былғаймыз, астыңға жағы еру керек. Былғап тұрамыз әлсәсін. Еріген сайын қасықпен былғап, қантымыз әбден еру керек. Астын қатты етіп ашамыз отты. Қантын астыңғы бөлшегі ерігенін күтеміз. Мына көріп тұрғаныңыздай қанттың асты жайлап ерей бастап жатыр. Еріген жерге бетінде қанттарды апарып, толықтай еруін күтеміз. Ең бастысы қантымыз қатты кеп кетпеу керек. Оттың астын бірде шығарып, бірде басып отыру керек, қадағалау керек. Ал енді біршама еріді қантымыз. Осылай араластыру арқылы өзіміздің банаға немізді дайындаймыз. Қантны сироп дайындап жатырмыз. Мұны әбден еріді. Оттың астын басамыз. Қатты ашпаймыз. Әбден ерігесін банаға дайындап қойған алмаларды бетіне қосамыз. Қосып араластырамыз. Басында астында қанты қатып қалады, бірақ ол үшін уайымдамаңыздар. Қазір мына несі алмасы ыссы нәрсеге өзі ерейді. Сол кезде алмадан су бөлінеді. Алманың сойғы бөлінеді. Сосын банаға қатып қалған қантымыз өзі ерейді. Табаға бана қасты батырып арқылы, қатты тегізу, былғау арқылы банаға қантымыз өзі ерейді. Былғау барысында былғай береміз. Осылай істейміз, осылай. Қасығымызды табан түбіне тегіземіз. Өзінің ысылығымен қазір бәрі еріп, алмалар жібейді. Осылай былғап тұрамыз.
Осылай. Осылай. Былай былғау. Банағы қантымыз әбден еріді. Енді былай былғау арқылы начинкамыз қазір қоюланады. Су азайып. Былғай береміз. Астын кішкене газын астын кішкене қаттылауға шашамыз. Біріне қалып қойды, соңында ертеміз. Ал начинкамыз қоюланды. Қантымыз әбден жақсы езілді, еріді. Енді начинкамыздың астын өшіремізді жақсылап суытамыз. Қабарымыз жақсы көтерілді. Кішкене ұн себеміз. Қамырымызды екіге бөлеміз. Бір бөлігін кішкентай қыламыз, бір бөлігін үлкен қыламыз. Дөңгелек етіп иіреміз. Ұн себеміз, қолға жауыспау керек. Қамырымызды ондай қатты жұқа қылмаймыз. Орташа қылып иіреміз. Енді екінші қамырымызды әдемілеп иіреміз. Жаямыз. Кішкене ұн себемізді. Овальный етіп жаямыз. Бетіне қазір істеу үшін, жабу үшін. Енді осы қамырды кесіп шығамыз. Ең шеткі бөлшегін кішкене қылып кесеміз. Сосын бір-біріне жақын қалып. Начинкамызды жағып шықтық. Енді бетіне банаған қамырымызды қойып шығамыз. Бетінен үстен бастап өреміз. Осылай өреміз соңына дейін. Соңғысын мынаны аста тығып жібереміз. Сосын бүйтіп жайғастырамыз да мынаны бір-біріне қосып шығамыз. Шеттерін бекітеміз. Тиме қайда.
Енді шеттерін қатты етіп былай басып шығамыз. Енді бана ұйғыр самсақ ұқсап, ұйғыр самсасын қалай түйеді, солай түйемін. Басып, бетіп басып істей береміз. Басамыз, бетеміз. Шеттерін қатты басу керек. Неге десең, пісу барысында қамыр қатты көтерілгенде тесіп қалады, тесіктері бәрі көрініп қалады. Сол үшін әбден жақсылап осылай өреміз. Басып. Ал пирогымыздың қамыры күштетіп көтерілді. Бетіндегі салған пленкасын алып тастаймыз. Жақсы қылып күшті қылып көтерілді. Енді бетіне бір жұмыртқаны түгел жапшамыз. Енді жап шықтық, бір жұмыртқаны енді осыны қызып тұрған пеште 180 градуста вверх-вниз функциясын қолдану керек, конвекция емес. Сол функцияда 15-20 минутты пісіреміз. Сосын бетін қарап, әлсаясын қарап қой керек, кеп кетпей керек, жақсы етіп қып-қызыл болып піседі. 15-20 минутта 180 градуста вверх-вниз функциясында. Пирогымыз пісті, суыды өте күшті. Сізге аттарын көрсетеймін. Толықтай пісті. Енді пирогымызды қазір кесеміз. Күшті болып шығады, өте дәмді болып, өте жұмсақ болып шығады, сондай күшті болып. Оны қараңыздар. Сондай жұмсақ, сондай. Өте сондай бір дәмді болып шығады ғой. Ерінбей пісіріп көріңіздер, күшті. Жегенде